Тіл – ұлттың айнасы, рухани тірегі. Бүгінгі тілдер мерекесіне орай ұйымдастырылған сабағымыз – ұлттың мәдениеті мен достығын дәріптейтін айтулы күн. Біз қазақ тілін жүрегіміздің үні, ал өзге ұлттардың тілін достығымыздың дәнекері деп білеміз. Тіліміз – тағдырымыз. Мемлекеттік тіліміз қазақ тілі биіктей берсін! Сөйле, қазақ, қазақ тілінде, ғажап тілінде, атың озған азат күніңде. Ер данасы, тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп тегіс жұмыр келсін айналасы деп ұлы ақын Абай Құнанбайұлы жырлағандай, ендігі кезекті оқушылардың дайындаған өлең жырлары мен ән билеріне кезек берсек. Мағжан Жұмабаев: «Күш кеміді, айбынды ту құлады, кеше батыр, бүгін қорқақ бұғады. Сол тілменен дүниеге атадым, таптым бүкіл тіршіліктің атауын. Жатты онда уыз сүті ананың, жатты онда аманаты атаның». Мұзафар Әлімбаев: «Ана тілі ғажап деп айта аламын. Ана тілі ғажап деп айта аламын, жанаттай жан ғарықтап жан табар. Шырқап ғұмыр бойы айтар әнім, келеді толастатпай қайталарым. Тозбайды соны күтіп сыры қашып, біз әлі қалған жоқпыз сыры қашып. Қазақ қадіріне келген сайын жайнайды ерсінге нұрын шашып». Қазақ тілі – ана тілім. Бірақ аз адам оған бас иетін. Қазақ тілі – Қазақстанның дара тілі. Кейбіреулер түсінбес қасиетін, кейбіреулер өз тілін шұбаралайды. Неге өз тілім деп қуанбайды? Бұл өз тілім сүйген ойым. Қазақ тілі – ата бабамның тілі. Ол сенің, менің абыройым. Ана тілім арың бол, ұятың менің қаным бол, туған жерде қастерле туған тілің ұмытпа. Туған тілің, тілім менің байлығым, тілім менің айбыным. Ана тілім тұрғанда жүрегімнің айдыны. Сәлеметсіздер ме? Мен бесінші ә сынып оқушысы Хайдарбек Аяру Ақылбекқызымын. Менің айтатын өлеңім Мұқағали Мақатаев, «Үш бақытым». Ең бірінші бақытым – халқым менің, соған берер ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым – тілім менің, тас жүректі тіліммен тілім дедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тіліммен түңілмедім. Бақытым бар үшінші – отан деген. Кім мықты десе біреу, отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай ақ кел дағы отауменен. Мағжан Жұмабаев, «Ана тілі». Ерлік елдің бірлік, қайрат бағары. Жауыз жойды, бәріне де бардың. Алтын күннің бағалық бір белгі боп, нұрлы жолдың бабам тілін сен қалған. Жарық көрмей жатсаң да ұзақ кең тілім, таза, терең, өткір, күшті кең тілім. Тарап кеткен балаларыңды бауырыңа ақ қолыңмен тарта аларсың сен, тілім. Мағжан Жұмабаев, «Ана тілі». Күш кеміді, айбынды ту құлады. Кеше батыр, бүгін қорқақ бұғады. Ерікке ұмтылған ұшқыр жаны кісенде, қан суынған жүрек соғын соғады. Қыран құстың қос қанаты қырқылды, күндей күшті күркілдеген ел тынды. Асқар Алтай. Ана тілім асыл мұра, түп тамырым өз елім. Сөз қадірін білу үшін жүрегіме күзетім. Ұрпақ үшін сақталсын тілім менің тірегім, тілім барда халқым бар, сол тіліммен дінім бар. Ана тілім ардағым, сенен қуат аламын, өзің барда өмірдің жайнайды әрбір арайын. Тілім менің қазынам, жүрегіме жазылған, ұрпақтарға аманат, бабам сөзі сақталған.